16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналарымен бірге көруге ұсынылатын фильмдер. Шауәл, Зулқағда және Зулхиджа қажылық айларынан саналады. Мұсылман қауымы бұл айда құлшылықтарын көбейтіп, қайырлы іс-амалдар жасайды. Әсіресе, Зулхиджа айын ғибадатқа арнау мұсылман адамның міндеті. Бұл ай бізге өз-өзімізден бір жылдық есеп алып, орындалмаған жоспарларымызды іске асыруға және ізгі амалдарымызды толықтыруға үлкен мүмкіншілік береді. Хижра күнтізбесін тұйықтайтын Зулхиджа айында жасалатын амал әрекеттер қандай? Бағдарламамыз осы жайында болмақ. Алла Тағала мынау Әл-Хаджу Әшхуру мәлумат деп айтып жатыр, яғни хажылық белгілі бір айларда ғана мәлім деп айтып жатыр. Сол уақыттарда адамдар хажылық жасаса, ол Алла Тағаланың алдындағы жаңағыдай осы фарызды өтеген болып есептелінеді негізінде мұны. Яғни осы мынау Шауәл айы бар, одан кейін Зулқағда айы бар, және осы Зулхиджа айының алғашқы 10 күні дейді. Яғни сол осы хажылық жасалатын айлар болып есептеледі мұны. Яғни осы айларда жасаған адам хажылық жасаған адамдарға, яғни ол хажылық болып есептеледі, яғни қалған айларда жасалатын хажылықтар олар умра хажылық болып есептеледі міне. Айлардың ең соңғы болып тіркелген Зулхиджа айында адам өзіне есеп беру керек. Және Алла бізге рахымды, сол рахымның себебінен Алла жалпы адам затқа өзінің махлуқтарына белгілі бір күндерді тағайындап қояды. Яғни ол күнде бізге мағфират бар, ол күнде бізге кешірімділік бар, ол күнде бізге тәуба жасау, дұғамыз қабыл күндері бар. Солардың ішіне Зулхиджаның 10 күн кіреді. Ашра ауалул Зулхиджа дейді. Осы Зулхиджа айының 10 күні Алланың рахымдығымен бізге дұға қабыл болатын 10 күн ретінде берілген. Алла Тағаланың әрбір жаратқан айлары, күндері қасиетті, бірақ соның ішінде Алла Тағала өзі арнап, мысалы Құранда, хадисте келген мысалы ораза біткеннен кейін жаңағы Шәуәл, Зулқағдадан кейін Зулхиджа айы басталады. Бұл айдың да өзінің қасиеттілігі бар. Зулхиджа айының 10-шы күнде осылай бүкіл мұсылмандар жаңағы уақыфа жасап, Арафада тұруы, құрбан шалып, жаңағыдай осы құрбан айт мерекесінде үлкен қажылыққа Алла Тағала бүкіл әлем мұсылмандарының жинауында да бір хикмет бар, сыр бар. Зулхиджаның мағынасы: асыл дініміз бес діңгекке негізделген: иман, намаз, ораза, зекет және қажылық. Ал осы қажылық сөзі шариғи термин ретінде Әл-Хиджа түбірінен алынады. Оның алдына зу жалғауы қойылғанда, құрамында қажылығы бар деген ұғым шығады. Жалпақ тілмен айтқанда қажылық жасалатын ай деген мағынаны береді. Біздерде жалпы осы Зулхиджа ең соңғы хиджри айлар бойынша ең соңғы ай боп саналады. Сол бір уақытта Алла Тағала барлық адамдарды қажылық бана орнына, Мекке бана қаласына жинайды. Және ол жерде адамдар бір-бірімен араласады. Сол 10 күндік болсын, бір ай шамасында болсын, құлшылықтар жасап, бір-бірімен қарым-қатынасты болып, бауырмашылық, бір-бірімен бауырмашылық сүйіспеншіліктері артып, қаншама тарихи орындарды көріп, сондай үлкен бір өнеге, бір насихат алып қайтады. Зулхиджа айына әзірлік. Қажылық жасалатын Зулхиджа айына дайындық Рамазан біте салысымен 10-11 айларда, яғни Шәуәл және Зулқағда айларынан басталып кетеді. Бұлар ораза мен қажылық құлшылықтарын біріктіріп тұрған аралық айлар болып есептеледі. Оразаға оның алдындағы ережеп Шағбан айлары арқылы әзірленсек, дәл солай Шәуәл, Зулқағда айларын қажылыққа әзірлік маусымы ретінде пайдаланамыз. Кез келген нәрсенің ең жақсысы бұл сол еккен не болса істеген амалының соңын тер болатын нәрсе да. Сондықтан бұл Зулхиджа айының 12-ші ай болған себебі бұл айда адам өзінің зікірін, истиғфарын көбейтіп, жасаған жақсы амалдары болса тәубе қылып, мақсат Зулхиджа айын лайықты түрде өткізу. Өйткені бізде көптеген амалдар бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям және сахабалар ол амалдарға қатты көңіл бөлген, бірақ біз бүгінгі күнде өзінің құнын таба алмай отыр да. Қазіргі уақыттағы мұсылмандар оны дұрыс есеп, дұрыс бағаламай отыр. Көп амалдар бар. Соның ішінде Зулхиджаның 10 күні кіреді.
Зулхиджа харам айы. Ислам мүмметіне ортақ күнтізбені хижра күнтізбесі деп атайды. Хижра күнтізбесі күнмен емес, аймен есептеледі. Әр айдың өз атауы бар, және құлшылыққа қатысты өзіндік ерекшелікке ие. Яғни, бұл күнтізбе бойынша Зулқағда, Зулхиджа, Мухаррам және ереже байлары харам айлардың қатарына жатады. Ата айтып тұрғандай, осы төрт айда күнә істеу харам болады. Сондай-ақ, бұл айларда қан төгуде харам. Қажылық деген бір баратын, көретін, бір мекеме, емесе демелатын орын емес, қажылықтың өзі құлшылықтан тұрады. Сол қажылыққа барған кезде, ең бірінші сол Қағбаға бару, Қағбада тауап етуі, яғни Сафа мен Мәруаның ортасындағы өтуі, қажылыққа бару мойнындағы фарыз болып бекітілген. Расында Алла көктер мен жерді жаратқалы, оның кітабындағы айлардың саны 12. Бұлардан төртеуі харам айлар. Міне, осы берік дін. Онда бұл айларда өздеріңе зұлымдық етпеңдер. Осы біздерді, осы Зулхиджа айының алғашқы бана 10 күндігінде қажылық құлшылықтары орындалады. Мекке және Медина қаласында барша мұсылмандар осы айдың алғашқы 10 күндігінде осы Меккеге сапарға аттанады. Яғни Алла Субхана Тағала енді қажылық айы болғаннан кейін Алла Субхана Тағала Құранда қажылыққа бұйырып мұсылмандарға Ауз биллахи мин шайтан раджим ва алян наси хиджул байти ман истатаа илайхи сабила. Яғни жалпы мұсылмандарға адамдарға, яғни жолға шамасы жететін әрбір мұсылмандарға осы қажылық сапарын өтеуді Алла Тағала мойындарына міндеттеді. Ай құлшылығы. Зулхиджада жасалатын құлшылықтардың бірі зікір. Шамаңыз келгенше көбірек зікір етіңіз. Әр бос сәтіңізді пайдаланып, Алланы еске алыңыз. Әсіресе, хадистерде келтірілгендей, «Ля иллаха иллаллах, субхан Аллах, альхамдулиллах және Аллаху акбар» сөздерін көбірек айтыңыз. Бізге жеткен кейбір зікірлер бұл сөздердің барлығын қамтиды. Мысалы, «Аллаға мадақтар болсын, Алладан басқа тәңір жоқ, Алла ұлы» деген зікірлерді көбейткеніміз абзал. Абдулла ибн Умар бұл күні 10 күнінде, Зулхиджаның 10 күнінде зікір қылатын дейді, тіптен ол төсегінде жатса да, не болмаса отырған болса да дейді. Қай жерде болмаса дейді. Сахабалар базарда жүрсе де, қай жерде де жүрсе де, зікірден тыйылмайтын. Өйткені бұл 10 күнде бұл мүмкіндік дейді. Және тағы бір Зулхиджа айының 10 күннің артықшылығы, бұл Зулхиджа айында дұғаның қабылы болды дейді. Зулхиджа айының дұғаның қабылы кез келген адам өзінің жасап жүрген дұғасын осы айда, осы 10 күнде жасалатын болса, иншалла Алла Тағала дұғасын қабыл болады. Алланы еске алушы ерлер мен әйелдер үшін Алла Тағала жарылқау және ұлы сыйлық әзірледі. Зулхиджа айында Бағда Завал дейді, адамдар күн шыққаннан кейін барып, жаңағыдай осы сол Арафат тауына жетіп, сол жерде жаңа күн батқанға дейін сол жерде құлшылық ниетімен Арафат тауында соның шекарасынан шықпай сол жерде тұру керек өзінің шарты бойынша. Ал енді күн батқаннан кейін жағдай ол жерден жаңағы Музалифаға келіп сол жерде түнейді. Содан кейін жағдай қажылықтың Арафаттың біткеннен кейін ертесіне Зулхиджа айының 10 күннен бастап мынау құрбандық шалынатын шайтанға тас лақтыратын уақыттар басталып кетеді. Яғни осындай арнайы осы шарттардан тұратын құлшылық болып есептеледі қажылық дегеніміз мына. Ораза тұту. Ораза тұтуда Зулхиджа айында жасалуы тиіс сауапты амалдар қатарына жатады. Бұл айдың алғашқы 9 күнінде әсіресе 9-шы күні ораза ұстауға тырысыңыз. Арафа күні ұсталатын ораза жайында Алла елшісінен оған Алланың игілігімен сәлемі болсын сұрағанда, бұл күнгі ораза өткен жылғы және келер жылғы күнәлардың өтемі болады деп түсіндірген. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға бір күні бір кісіден хабар жетеді. Бір сахабадан. Ол сахаба жалпы зус самаат дейді, ол кісіне де сахибус самаат дейді болмаса. Яғни өлең тыңдағанда, не болмаса өсиек, айбат, жалпы құлағымен сондай тыңдағанда жақсы көретін кісі болады. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сол кісі жайында
бір кісі айтып келеді, сахаба айтып келеді, осындай кісі бар, өз осындай өсекті, ғайбатты көп тыңдайды, өлеңдерді де көп тыңдайды. Бірақ бұның ерекшелігі Зульхиджа айының 10 күнінде ораза ұстайды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам айтады, дааху наби саллаллаху алейхи ва саллам дейді. Пайғамбарымыз оны шақырды дейді. Шақырып алды да дейді, неге ұстайсың дейді. Сол кезде ана кісі айтады, бұл мүмкіндік дейді, хаза фурса дейді. Мен осы 10 күнде ораза ұстағым келеді дейді. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам айтады, бұл күндегі ораза дейді, сенің 100 ол кездегі ең үлкен сауаптардың бірі құл босату ғой. Бұл сенің 100 құл босатқанмен тең. 100 түйені және 100 атты Алланың жолына бергенмен тең дейді. Құрбан шалу. Зульхиджаның 10-ші күні айт мейрамы. Айт намазын оқып, имамның хутбасын тыңдап болған соң, жағдайы жеткен мұсылмандар құрбан шалуы сауапты амал. Малдың етінің бір бөлігін отбасына қалдырып, екіншісін туыстарға, жолдастарға, үшінші бөлігін кембағалдарға тарату мустахаб, яғни Алла сүйетін амал. Қажылыққа бармай қалған адамдар әлбетте ауылда, әр жерде өздерінің мешіті, мешіті айт намазы оқылады, айтшылап бір-біріне деген құрмет. Исламымызда екі үлкен мейрам бар, оның біреуі құрбан айт, біреуі ораза айт. Құрбандыққа шалынатын мал, құрбан айт намазы оқылғаннан кейін үшінші күннің екінді намазына дейінгі уақыт аралығында құрбандық шалынады. Құрбандыққа шалынатын малдың ең біріншісі бір адамға қой мен ешкі шалынатын болса, 5 адамнан 7 адамға дейін сиыр малы мен түйе малы шалынады. Оның енді жасына байланысты шалынып жатады. Ал енді мысалы құрбандық шалған кезде ниет етіп, Алла Тағала менің құрбандығымды да Ибрахим алейхиссаламның құрбандығындай құрбандығымды қабыл ет деп ниет қылып, Алладан тілек қылып құрбан шалынады. Әрбір адамның шалынған құрбандары жәннаттағы өзінің мінетін пырағы болып есептелінеді. Сондықтан мына құрбандыққа шалынған малдың қаны қаншалықты аққан болса, сол құрбан шалушының да күнәсі сондай төгіледі деген. Көп тәубе ету. Бұлай тәубе жасаумен күнәдан тазарып, ізгі амал арқылы сауапқа кенелу үшін берілген. Өзіміздің күнәһар екендігімізді мойындап, көзіміздің жасын төгіп, Раббымыздан шын ықыласпен кешірім сұрауымыз керек. «Уа Алла, сен менің Раббымсың. Ғибадат етуге лайық өзіңнен басқа құдай жоқ. Мені сен өзің жараттың, мен сенің құлыңмын. Күнәларымды мойындап тәубе етемін, мені кешір. Күмәнсіз тек сен ғана күнәларды кешірушісің» деген кешірім сөздерін айтудың сауабы мол. Осы 10 күнде жасалған амал басқа күндерде жасалған амалдардан әлдеқайда артық дейді. Мақсат адам өзінің баласы, адам өзінің осы 10 күнін бостан-босқа өткізіп алмау. Өйткені бұл жерде Абу Дарда деген ғалым бар, сол кісі айтады: "Уа алейкум фи хазихил ашр" дейді. "Фа алейкум фи хазихил ашр иксарул истигфар ва иксарул зикр" дейді. Сендерге дейді уәжіп фарз міндетті түрде дейді осы 10 күнде истигфар мен зикр айтып алу дейді. "Хаза фурса" дейді, бұл мүмкіндік дейді. Алла Тағала рахымды ғой құлдарына. Сондықтан қандай да бір мүмкіндікте Алла Тағала адамдарға бір уақытты беріп қояды. Мысалы, Ләйләтул Қадр бар, Рамазан айы бар, жұма күні бар. Әрбір нәрсеге мүмкіндік, дұға қабылдайтын мүмкіндік беріп қояды. Сол дұға қабыл болатын күндердің бірі осы Зульхиджа айының 10 күні болады. Алдың 10 күні есептеледі. Сондай-ақ, бұл айда мүмкіндігінше таң мен бесін арасындағы дұға намазын, түнгі тәхәжжүд намаздарын орындауға барынша тырысу керек. Өзге кезде де артықшылығы бар осы нәпіл намаздарды қасиетті Зульхиджа айында орындау пендені Алла Тағаланың мейірімі мен ризашылығына бөлеп, нәтижесінде мол сауапқа кенелте алады. Ендеше бізге беріліп отырған осынау сауапты мүмкіндікті бос өткізіп алмай, барынша тиімді пайдаланып қалуға тырысайық.